Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен дәл осындай керемет, әдемі дизайндағы тойбастарды бірге жинайтын боламыз. Және сіздер осындай тойбастармен айналысқыларыңыз келсе, немесе тегін шаблон алғыларыңыз келсе, осы видеоның описаниесіне өтіңіздер. Ал егер қазақша шрифтті алғыларыңыз келсе, оны соткаларыңыздағы программаға орнатқыларыңыз келсе, немесе приложениемен жұмыс жасауды білмесеңіз, онда менің YouTube каналыма подписка жасаңыз, сол кезде менің тегін YouTube'дағы сабақтарым сіздерге көрінетін болады. Ол тек менің подписчиктеріме арналған. Ал енді біз шаблонды жинауды бастайық. Бұл тойбастар бізде үйлену тойға арналған. Өте оңай жасалынады. Тіпті сіздің өзіңіз бір реттен ақ жасай алатыныңызға сенімдімін. Шаблонымызды қиып болғаннан кейін қазір енді майыстыратын боламыз. Ең бірінші осы ортасындағы сызықты майыстырып аламыз. Мен көп жағдайда қолмен майыстыра беремін. Егер сіздер қисық майыстырып аламын немесе дұрыс майыстырмау мүмкін деп ойлайтын болсаңыздар, онда сызғышпен жазбайтын ручкамен беговать етсеңіздер болады. Астыңғы жағында өзінде шаблонның сері түсті сызығы болады. Сол бойынша бүктеп шығамыз. Қиып болсақ, қазір енді ортасынан бүктеп, осылай дыраколмен екі жағын тесіп аламыз. Бұл жермен қазір лентаны өткізетін боламыз. Қазір осы майысқан шетін клейлеп аламыз. Содан кейін оны арғы басымен біріктіретін боламыз. Тойбастардың астын жинау үшін үлкен бөлігін ең астына жібереміз. Содан кейін екі жағын ең сонда мына кішкене бөлікті мына бір тесікке кіргіземіз. Лентаны қиып аламыз. Шамамен 40 сантиметрдей болу қажет. Содан кейін мына дыраколмен тескен жерден лентаны өткізіп, әдемі етіп бантик қылып байлаймыз. Мінекей бізде барлығы дайын. Өте әдемі болып шықты. Егер сіздерге менің видеом ұнаған болса, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.